Сәлем достар, Let's Cook KZ арнасына қош келдіңіздер. Бүгін бауырсақтың жаңа, бұрынғыдан да оңай және тез рецептімен бөлісемін. Видео қызық болса, оны соңына дейін қарап, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал бастайық. Мен алдын ала ыдысқа 50-50 етіп, жылы сүтпен су араластырып дайындап қойдым. Енді осыны терең ыдысқа құйып, оған шай қасық тұз, 2 ас қасық қант, 1 ас қасық ашытқы мен сұйық май және 1 жұмыртқа жарып араластырып аламыз. Қантын азырақ қоссаңыздар да болады. Менің отбасым бауырсақтың кішкене тәтті болғанын жақсы көреді, сондықтан мен көбірек қостым. Ал қазір осыған елеуіштен елеп ұн қосып, ақырын-ақырын қамыр елейміз. Ұнның барлығын бірден қоспаймыз. Мен әдетте 2-ге немесе 3-ге бөліп қосамын. Бастысы тым көп ұн қосып қоймаңыздар, себебі қамыр жұмсақ болғаны абзал. Мінеки достар, қамыр дайын. Енді оның бетін міндетті түрде жауып, жылы жерге қоямыз. Мен көбінесе микроволновкаға салып қоямыз, шамамен 1 сағатта жақсы көтеріледі. Мінеки достар, қараңыздар, қамыр жақсы көтерілді. Ол өте жұмсақ және керемет болып тұр. Қамыр мінеки осындай пористый болуы керек. Енді достар, қамырды тағы бір басып алып, стөлге кішкене ғана ұн шашып, қамыр жаюға кірісеміз. Мен өзім бауырсақтың тым тығыз болғанын ұнатпаймын, сондықтан қамыр қалыңдығын мінеки осындай етіп жаямын. Келесі кезекте қамырды өздеріңіздің қалауларыңызша кесесіздер. Мен бүгін 4 бұрыш етіп пісіргім келді. Енді бұларды таза орамалға салып, бетін жауып 15 минутқа осылай қоямыз. Ал ол уақытта өзіміз жайлап майды қыздырып бастаймыз. Майдың қызғанын шпажкамен тексерсеңіздер болады, оның айналасы мінеки осылайша көпіршіктеніп бастайды. 15 минут өткен соң бауырсақты майға салып, 2 жағын қызартып пісіріп аламыз. Мен бірінші майды қыздырып, одан кейін орташа отта пісіремін. Сіздер өздеріңіздің плитаңызға қарай отты реттеңіздер. Ең дұрысы, май қызған кезде оған бір ғана бауырсақ салып, соның қалай пісетін бақылаңыздар. Содан кейін қалғанын салып пісіре бересіздер. Сол кезде бауырсақтарыңыз қатты қызарып кетпей, әдемі алтын түсте піседі. Бауырсақтың артық майы болмауы үшін оны піскеннен кейін ең алдымен қағаз сүлгісіне салуды ұмытпаңыздар. Мінеки достар, бауырсақтар дайын, өте әдемі және жұмсақ болып шықты. Іші жартылай бос, өзіме осындай болғаны ұнайды. Міндетті түрде осы рецептпен, осы әдіспен дайындап көріңіздер, сіздерге ұнарына сенемін. Рецепт ұнаған болса, лайктарыңызды, комментарийларыңызды аямаңыздар достар. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болайық.